Баршаңызға қайырлы күн достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге нағыз түрік елінің осындай қытырлап тұратын бөрегінің жасалу жолы мен рецептісін көрсететін боламын. Өте тойымды әрі дәмді болып шығады. Міндетті түрде дәл осы рецептпен жасап көрулеріңізге кеңес беремін. Видеоны ол үшін асықпай соңына дейін қарап, толықтай менің арнама тіркелмеген болсаңыз тіркеліп, жанындағы қоңырауша белгісін басып қойыңыздар. Ең алдымен 200 мл суға 1 шай қасық тұзды салып, жақсылап араластырамыз. Одан кейін оны ыдысымызға салып, үстіне 1 жұмыртқаны жарып салып, кішкене араластырып жібереміз де, ұнымызды міндетті түрде електің көмегімен өткізіп салып, жақсылап осылай бірінші қасықтың көмегімен араластырып алыңыздар. Одан кейін кішкене епке келе берген кезде қолдың көмегімен илей отыра, жұмсақ қамыр етіп илеп аламыз. Қамырымызды жұмсақ болса ешнәрсе етпейді, солай болуы қажет. 20 минутқа қалдырамыз. Ендігі кезекте салмасын дайындаймыз. Ол үшін табамызға май құйып, оны жақсылап қыздырғаннан кейін шамамен 400 граммдай тартылған етті салып, жақсылап қуырамыз. Құрамының барлығын толықтай описание бөліміне жазып қалдырып кететін боламын. Үстінен пиязды саламыз. Менде егерде кішкентай пияз болатын болса 3 штук, егер үлкен болатын болса 2 штук пайдалансаңыздар болады. Осылай майдалап турап, біздің тартылған еттің бетіне саламыз да жақсылап араластырамыз. Пияз осылай кішірейгеннен кейін осы кезде дәміне қарай тұз, бұрыш және де паприка салсаңыздар болады. Менде сол жері видеоға түспей қалыпты. Соны салып, жақсылап араластырып, бетін жауып, газдың астын өшіріп қоямыз. Енді қамырымызды аламызды да дәл видеодағыдай ортасынан 2-ке бөлеміз және сол екінші бөлігін 4 бөлікке бөліп шығамыз. Әрбір бөліктің өзін осылай шамамен көз мөлшерімен барлығын бірдей етіп жасаңыздар. Осылай дөңгелектеп етіп бір шетке қойып қоя береміз. Енді осы әрбір бөлшекті жаятын боламыз. Астына үстіне кішкене ұн сеуіп жібереміз де, сонда жаюға оңай болады. Қатты жұқа етіп емес, орташалау етіп жайып шығамыз. Алдын ала бір тарелкамен және де осындай сары майымызды ертіп дайындап қоямыз. Тарелканың астына сары майды жақсылап жағып шығамыз да, оның үстінен міне қамырымыз көріп тұрғандарыңыздай қатты жұқа болған жоқ. Соны саламыз. Енді кезекте келесі бөлікті де дәл солай жаямыз және де сол жаңағы қамырдың үстіне сары майымызды жағып, оның бетінен осы бөлікті қойып, барлық бөлікті солай біткенше жалғастыра беретін боламыз. Достар, егер де осы видеом ұнаған болса, лайк басып, астына өздеріңіздің пікірлеріңізді, түсінбеген сұрақтарыңызды жаза кетулеріңізді сұраймын. Немесе жасап көрген болсаңыздар, қай қаладан жасадыңыздар, соның барлығын комментария бөліміне жазып кетулеріңізді сұраймын. Ең соңында осылай ең бетіндегі қамырдың да бетіне сары май жағамызда, осындай пищевая пленкамен бетін жауып 20 минутқа бөлме температурасында қалдыратын боламыз. Енді кезекте дәл видеодағыдай қайталауларыңызды сұраймын. Негізі жасау жолы кішкене қиындау болғанымен өте оңай. Қамырлар осылай біріне кішкене жабысады. Шет-шетінен ортаға осылай жинап аламыз да, қалған қамырды бір шетке қойып қоямыз. Одан кейін осылай үстелдің үстіне қойып, өзі осылай тарта берсеңіздер, жайлап шығара береді. Барынша қатты жұқа етіп жай жүрмеңіздер, себебі жыртылып кетуі мүмкін. Ақырында осылай егерде слаймды осылай тартқан болсаңыздар, дәл сол слайммен жұмыс жасаған сияқты өте оңай болады. Осылай тартып, әрбір бөліктің арасына 2-2,5 ас қасықтан осылай жаңағы дайындап қойған салмамызды саламыз да, бір шетіне жайлап осылай орай бастаймыз. Бас кезде кішкене қиындау болуы мүмкін, жыртылып кетуі мүмкін, бірақ та осылай дөңгелектеп орай берген кезде өте оңай жұмыс жасалуына болады. Одан кейін осындай табамыздың ыдысын дайындап қоямыз. Оған осындай пергамент қағазын төсейміз. Егерде барлық үйде пергамент қағаз бола бермейді, сондықтан астын майлап жіберсеңіздер болады. Осы бөректерімізді осылай ақырындап орап шығамыз. Тағы бір рет қайталап көрсетейін. Осылай шет-шетіне орап аламыз да, ақырындап тарта бересіздер. Арасына салмасын салып, дөңгелек етіп орап, орама нанды орағандай етіп, жаңағы табамыздың шетінен соған қосып орап кете береміз.
Салмасы таусылғанша ең соңғы бөлігінің барлығын осылай бір-біріне орап жалғап кете береміз. Ыдыстарыңыз осылай толып қалатын болса, менікі сияқты басқа бір табаның ыдысына осылай жасасаңыздар болады. Басынан бастап дөңгелектеп орап. Егерде салмаларыңыз таусылып қалған жағдайда тағы да кішкене тартылған етпен пиязды қуырып жасап жіберсеңіздер болады. Немесе қамырды 1-2 қамыр қалып қойған жағдайда мұздатқышқа салып қойсаңыздар болады. 1-2 күннен кейін жасап жібересіздер. Осылай бөректердің бетіне жұмыртқаның ағы мен сарысын жағып шығамыз. Немесе тек сарысын жақсаңыздар да болады. Ақ күнжут пен қара күнжутты араластырып салдым. Бірақ бұл міндетті емес. Кішкене ақ күнжутты сепсеңіздер де болады. Жаңағыдай әдемі сәнді түр беру үшін енді қызып тұрған пеште 180 градуста беті қызарғанша пісіріп алатын боламыз. Міне бізде түрінің өзі қандай әдемі болып пісті. Осылай шет-шетінің барлығы қатпарлы, қытырлап, дауысын естісеңіздер өте әдемі болып шығады. Міндетті түрде дәл осы рецептпен бүгін өз отбасыларыңызға жасап берулеріңізді сұраймын. Қонақтар келсе де дастарханыңызға ұялмай қоя бересіздер. Сіздерге видеом ұнаған болса, осы видеоның астына лайк басып кетулеріңізді сұраймын. Сіздермен болған Арайлым.